Индонезияда алғаш рет орталық Азияны зерттеу орталығы ашылды. Қазақстан тарапынан ұсынылған идея халықаралық деңгейде қолдау тапқан. Зерттеу институтының жұмысы еліміздің қоғамдық саяси, әлеуметтік, экономикалық әлеуетін зерделеуге бағытталады. Сонымен қатар сауда, туризм және мәдени-гуманитарлық байланысты нығайтуға мүмкіндік береді. Орталық Джакарта ұлттық даму университетінің жанынан ашылды. Салтанатты іс-шара кезінде Қазақстан туралы фильм көрсетіліп, фотокөрме ұйымдастырылды. Оған Әзербайжан, Грузия, Моңғолия мемлекеттерінің дипломаттары, халықаралық сарапшылар қатысты. Орталық Азия тарихи және мәдени жағынан зор маңызға ие. Сонымен қатар табиғи ресурс әлеуеті өте жоғары. Бүгінде әлем державаларының назары осы аймақта. Индонезия саяси экономикалық, мәдени байланыс орнатуға мүдделі. Орталықтың ашылуы елдер арасындағы достық, іскерлік байланыс арттырады. Жаңа институттың құрылуы барлық тараптар үшін тиімді.